Достар, сәлем, Ақмарал Қылышбаева, город Мерке, бүгін 18 июль, 22 жыл. Міне біз не істеп жатырмыз? Міне менің 5 немерем бар, тоба. Мына бір капсуланы алып, 10-ға бөліп атырмын на глаз. Уже у меня алмас. Осы балдарыма тамақ дайындап кетейін деп отырмын. Міне, қарашы, керемет міне. Өстіңіздер. Өйткені балдарым уже ішіп атқаны 3 жыл болды. Апа, біздің капсуламыз бітіп қалды дедің бе? Алеш? Енді осыған не істейміз, көрдіңіз бе? Бір капсуланы 10-ға бөлдік. И мына детский гридкис. Мынаның ішінде де состав бар, мынау да состав бар, жақсы. Сонда мынаның үстіне 10-ға мен на глаз тоже сыпаю, потому что... Тоқта. Бұларымыз кішкене қышқылдау. Елев мына үстіне гридкис. Андай керемет. Болды, осыны балдарым, немерлерім ішеді, ертемен тұра қалып өздері. Міне, уже 3 жыл болды, ауырмайды, жөтелмейді, түш көрмейді, жүгіріп. Бітіп қалса, апа, біздің капсуламыз бітіп қалды, дейді. Міне, сіздердің де балдарыңыз, немерлеріңіз осындай естіп атсыздар. Ойбай, ковид деген көбейіп атыр, сондайдан аулақ болыңыздар, ауырмаңыздар, жүзге келіңіздер. Міне, керемет, міне. Нұр, Алеш деген. Жақсы көресің бе? Осыны ішкенді? Молодцы. Ал, бұлар маған жәрдем қылып, мына көрдіңдер ме? Мына жерге мен қазір 300 штук жасап кетем. Осының бәрін осы балдарым өздері ішеді.